Қорғалжын қорығында мемлекетке 7 миллион теңгеден астам залал келтірген браконьерлер ұсталды. Қылмыскерлер теңіз өзенінде мекендейтін шаян тұқымдас жәндіктердің жұмыртқасын жинаған. Ал бұл өнім қызыл кітапқа енген қоқиғаздар мен балықтардың басы тағамы. Шетелде жұмыртқаны аса қымбат дәрі-дәрмекпен отадалап жаса қолданады. Сондықтан оңай олжаға кенелгісі келген браконьерлер қаптап жиналған тауарды шегара асырып жіберетін көрінеді. Ресми деректерге сүйенсек, Қытайда оның бір келесі 100 долларға жуықтайды. Қорықтың қырағы күзетшілері соңғы 2 айда 10 қылмыстық топты құрықтаған. Оның 5-еуі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Осы 10 факті бойынша 700 қап және қартемес әлені жұмыртқасы тәркіленіп алынды. Қазіргі уақытта осы болған жаңағы қылмыстар бойынша Қорғалжының аудандық ішкі істер бөлімінің тергеу бөлімімен қылмыстық іс-шаралар жүргізіліп жатыр. Қылмыскерлерді айыппұл салынады. Үлкен мөлшерде. Сосын бір жылдан 3 жылға дейін бас бостандығынан айырылады.